Аналық мейірімге толы ғажайып дүниелер. Семейде қыз келіншектер мен әжелер қолынан шыққан қолөнер бұйымдарының көрмесі ашылды. Оған 150-ге жуық туынды қойылған. Көрермен назарына балшықтан, қыштан жасалған заттармен қатар тоқылған киімдер, әшекейлер ұсынылды. Наталья Кашляктың «Алиса ғажайыптар елінде» композициясы мен Елена Канакаеваның «Цумами Канзаши» техникасымен жасалған сәнді той заттары көпшілікті таң қалдырды. Жібек ленталарды гүл формасымен қиып жасайтын бұл өнер Жапонияда 17-ші ғасырда пайда болған. Ал Людмила Евдокованың тастан жасаған панносы мен тұздық қамырдан жасаған қуыршақтары сүйкімділігімен көз тартады. Жалпы кез келген қолөнер адамды ұқыптылық пен сабырлылыққа тәрбиелейді дейді шеберлер. Қолдан жасалған бұйымдар әр адамға қуаныш сыйлайды деп. Кезбен жасалған заттар мына жерде көп қойылған. Бұл кезбен жасау енді бұрыннан келе жатқан өнер түрі ғой. Қазіргі кезде қайтадан жаңғырып келе жатыр. Кезбен көбіне бұл жерде шеберлер ойыншықтар жасаған, әрқандай және де сәнді моншақтар жасаған.